Барлықтарыңызға сәлем, арнамызға қош келдіңіздер. Мен актермын, себебі мен өзім қалағандай өмір сүремін. Бірақ актерлерге сценарий беріледі және олар оны оқиды. Шындық па, ал мен оқымаймын. Мен осылай өмір сүремін. Бұл менің өз ойыным. Өнер үшін яки өнерпаз үшін бір-ақ өмір бар, ол ізденіс. Үздіксіз іздеу, табу, ашу. Бұдан жалыққан жерде әуелі өнердің күні, сосын өнерпаздың күні таусылады. Аңдысқан мына дүниеде біреуге біреу табашы. Біздің өміріміздің екі жағы бар. Болған жайт және есіңе түсіргің келмейтін жайт. Өміріңде кездескен кез келген адамды немесе бағалы затты басқа ешкім, ешнәрсе оның орнын баса алмайды деп қарама. Осы көзқараста мықты болсаң, болашақта асылыңнан айырылып қалсаң да сабырлы бола аласың. Қателіктер өмірдің тыныс белгілері секілді, олар болмаса, мәтіндегі сияқты өмірдің де еш мағынасы болмайды. Әлі орын теппеген, алайда толғандыратын, жүзеге асуы мүмкін болып елестейтін мұратты жетекшілікке ала отырып, өмір өрістей береді. Қателіктер өмірдің тыныс белгілері секілді, олар болмаса, мәтіндегі сияқты өмірдің де еш мағынасы болмайды. Өмірде құны ескірмес, бағасы құнды асыл сөз. Өмірде қате пікір болмайды. Тек біздің пікірімізбен сәйкес келмейтін пікірлер бар. Өмірім халкімдікі, өлімім ғана өзімдікі. Уақыттың өтетіні рас, көп нәрсенің ұмытылатыны рас. Бірақ өмір бір-ақ рет беріледі деген өзіміз білетін қағида бар. Ол қандай заманда, қандай жағдайда өтсе де бәрібір қымбат. Сондықтан өз басым өткенге өкпе жүрмейді деп ойлаймын. Өткенге тек тәубе жүреді деп ойлаймын. Қызықшыл дырду өмір күні бұрын жеткен кәрілік. Өмір сүру үшін мен үшін еңбек ету деген сөз. Өмір бақи тек бір нәрсе болу керек еді деп ойлаудың қажеті жоқ. Түсіне білу керек, сенің өмірің басқалардан кем емес, мүмкін артығырақ және сол үшін рахмет айту керек. Достық өмір үшін ең қажетті нәрсе, өйткені ешкім ешқашанда барлық басқа игілікке ие бола тұрса да дос-жарансыз өмірді қаламақ емес. Әлемдегі үздік білім өмір үшін күресте беріледі. Өмір үшін тамақ қандай қажет болса, денсаулық үшін еңбек те соншалық керек. Ал дырдумен күн кешіру түбінде адамға ауру болып жабысады. Еңбек өмірдің шырағына май құяды, ал қиял оны тұтандырады. Біз организмімізге немқұрайлықпен қараушылықтан өз өмірімізді өзіміз қысқартамыз. Өмір қимыл-қозғалысты талап етеді. Өмір кеме, жүзем онда демеңіз. Ізгіліктен жасалмаса кемеңіз. Өміріңді байлық қыл, пайдасы болсын ізгілік. Ойын-тойсыз өмір Аялдайтын бекеті жоқ ұзақ жол сияқты. Білім қалар артыңда, ғұмыр сырғып жоғалар. Бұл қандай өмір, егер ол достарымның өмірімен төленген болса? Ақша қымбат, адам өмірі одан қымбат, ал уақыт бәрінен қымбат. Бала адаммен араласпайынша өмір сүре алмайды, өзінің бар жүрек жылуын басқа адамға беруді ұжданы талап етеді. Ғұмырыңды ұзартқың келсе, тамақты тарта іш. Сұм өмір абақты ғой саналыға. Дүниеде көбірек тұрғың келсе, өзіңді өзің бапта, кеткің келсе, былапытта. Егер ұзақ өмір сүргің келсе, онда ұнтақталған грек жаңғағы аралас балды үзбей жей бер. Өмір егер ащыны бермесе, тәттіні білер ме едік, тәттіні бермесе, ащыны білер ме едік. Адам керуен, өмір жол. Ұят адам өміріндегі сенімді жолбасшы. Өмір деген осы, бүгін бар, ертең жоқсың, сен кетті екен деп өмір өзен ағысын өзгертпейді. Адамның негізгі міндеті күнелту емес, өмір сүру. Кім өмірді қадірлей білмесе, ол оған тұрмайды. Өмір шыңға шыққанмен бірдей, асықпай шығасың, зымырап түсесің. Мен қажет болса, ұлтым үшін өз өмірімді де қиямын. Өмір бір-ақ рет беріледі, сондықтан неге оны пайдалы қылып өткізбеске? Егер дұрыс пайдалана білсең, өмір ол айтарлықтай ұзаққа созылатын нәрсе. Өмір ұзақтығымен өлшенбейді, мазмұнымен өлшенеді. Жер десе дірілдемей болмайды, жер мәселесі өмір сүру мәселесінің зоры. Өлгеннен сұра дер едім тірі жандарға өмір дегеннің не екенін. Өмірді жақсы көру керек, ең ұсқынсыз формада болса да. Терең су жай ағады, ақылды адамдар тыныш өмір сүреді. Шынайы өмірде ішкі проблемаларыңмен бетпе-бет келген кезде дін жайлы білімдерің адыра қалып, түкке тұрғысыз болып көрінеді. Жас кезде қателесуден қорықпалық, қайта солардан сабақ алалық, қартайғанша қателесумен өмір өткізуден сақтасын. Өмір сүрудің екі заңын білген адам бақытты болар. Бірі не болса соны жей бермей, азығына талғаммен қарайтын жан. Бірі кім болса сонымен дос болмай, айналасындағы достарын жөнімен таңдай білетін адам. Ең жақсы мектеп өмір мектебі. Адамның бүкіл өмірі өзін-өзі жұбату, өзін-өзі алдау. Сен жаудан қашсаң, өмір сенен қашады. Ақшаға сатып алуға болатын дүниелер өмірдің кереметтері емес. Егер өмір туралы аз білсек, сонда өлім туралы біз не білеміз? Өмір бойы сүйіп, Махаббатыңды төккің келетін адамды да таңдай біл. Өмір ешқашан шешуі табылмас жұмбақ, ешкім шығара алмас қиын есеп. Адам дүние есігін анадан туған кезде ғана бір-ақ рет ашпайды, өмір адамды қайта-қайта жаңадан тууға мәжбүрлейді. Өмірде өтіріктің үш түрі бар: жәй өтірік, көзіңізді бақырайтып қойып айтылатын бетсіздердің өтірігі және статистика. Ақшаға сатып алуға болатын дүниелер өмірдің кереметтері емес. Өмірдің мәні не? Айналаңа қызмет етіп, көмек көрсету.